вода, которая... Она с помощью. Ресейдің Челябинск қаласындағы ғалымдар суды ауыр металлардан тазартатын сорбент ойлап тапты. Аппақ гранулалар тіршілік көзін мыс, никель, мырыш пен темірден тазалайды. Оларды блокатор деп атайды екен. Себебі ол суды тек тазалап қана қоймай, барлық элементтерді бойына сіңіріп алады. Ғалымдар бұл жобаны 10 жылда жүзеге асырыпты. Тәжірибе нәтижесі сорбент судың құрамындағы барлық ауыр металдарды 8 күнде жойып жіберетінін көрсетіп отыр. Сорбентті ашық және жабық су қоймалары үшін де, өнеркәсіптік ағынды сулар үшін де пайдалануға болады. Бұл әсіресе өнеркәсіптік ағынды суларды тазартуға тиімді. Өйткені бізде өте үлкен тау-кен жұмыстары жүріп жатыр, және шахталардағы су көтеріліп, ауа ауыр металмен ластануда.